Хабарымызды бастаймыз. Евразиялық экономикалық интеграция, әскери техникалық мәселелер, өңірдегі қауіпсіздік. Осы тақырыптарды Қазақстан мен Ресейдің депутаттары талқылады. Бүгінгі таңда барлық салаларда әріптестік жоғары деңгейде. Дегенмен кейбір түйткілді мәселелерді шешу қажет. Екі елдің парламенттері заңнамалық жағынан да, бақылау жағынан да жұмысты күшейтпекші. Сенат қабырғасынан әріптесім Индира Бегайдар жалғастырады. Қазақ алысты алаламайтын, жақынын жараламайтын ел. Көрші Ресей мемлекетімен де ынтымақтастығымыз жоғары деңгейде. Былтыр сауда айналымы 17,6 миллиард долларға жеткен. Соңғы 10 жылда қарым-қатынасты жақсарту бағытында парламент 50-ге жуық құжатты ратификациялады. Мы встречались в феврале прошлого года в Москве. Біз былтыр ақпан айында Мәскеу қаласында кездесіп, еуразиялық экономикалық интеграция мәселесін қозға бердік. Екі елдің экономикалық мүддесі ортақ, сондықтан осы орайдағы проблеманы шешу үшін шекаралас облыстардың қарым-қатынасын губернаторлармен және әкімдермен бірге дамыту қажет. Біз еуразиялық экономикалық одақ, Шанхай ынтымақтастық ұйымы, ұжымдық қауіпсіздік шарты ұйымы сияқты ірі халықаралық ұйымдардың шеңберінде әріптестік орнаттық. Әлемді алаңдатқан ортақ проблемалар бар. Олар терроризм, экстремизм. Бұл орайда Астана Сирия келіссөздерін өткізу үшін өз алаңын ұсынғаны, жаға жыртысқандарды елдестіруде елеулі орын алғаны жоғары бағаланып отыр. Ресейдің федералдық жиналысы Федерация кеңесінің халықаралық істер жөніндегі комитетінің төрағасы Константин Касачев Астана осындай күрделі мәселелерде сенімді алаң болуға қауқарлы екенін айтты. В рамках астанинского формата по решению соответствующих проблем. Астана процесі аясында біздің мемлекеттер тығыз жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар қазір Ауғанстанда туындап жатқан қауіп туралы да талқыладық. Сирия мәселесі біртіндеп шешімін тауып келеді. Жалпы 4-5 мәселе бойынша парламенттік бақылау енгізілмек, әскери техникалық әріптестікті де жандандыру өзекті. Өйткені келісім бар, ал жұмыс іс жүзінде тұралап қалған. Жайықты сақтау жөніндегі 20 жыл бойы жүргізілген келіссөздер бірер күн бұрын аяқталып, қос мемлекет бұл сұрақты бірлесе шешуге уағдаласты. Еуразиялық экономикалық одақтың аясында әріптестігіміз жоғары. Отырыста бүгінгі күні өзекті мәселелер талқыланды. Еуразиялық интеграция аясында кейбір кедергілерді жою керек. Биыл 29 мамырда Астанада Еуразиялық экономикалық одақтың саммиті өтеді. Мы должны чаще встречаться, решать эти вопросы. Чем мы Біз жирек кездесіп тұруымыз керек. Кейбір өзекті мәселелерді сол жерде шешеміз. Қазақстан мен Ресейдің арасындағы ең ұзын шекарамыз бар. Достық қарым-қатынасымыз бар. Екі елдің парламенттері белсенді жұмыс істейді. Сенат пен федерациялық кеңестің арасындағы әріптестік жөніндегі комиссия бар. Онда бүкпесіз ой, ашық пікір білдіріп, депутаттар өзекті мәселенің шешу жолдарын үнемі талқылайды. Енді қос елдің парламенттері жирек кездесіп тұруға келісті. Өйткені алда қыруар жұмыс. Күтіп тұр. Индира Бегайдар, Қуаныш Абуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.